Наурызда шат думан, көңіл тойы, жан берген тіршілікке өмір тойы. Кеңейіп ел жұртына мейір шашып, күн нұрын құшып жатыр өңір бойы. Наурыздың жанға жайлы самал есіп, еліме сыйлап жатыр жаңа несіп. Дәстүрін жалғастырып бабалардың, кеңейді жан сарайы сана өсіп. Наурызда жарқылдаған жасын от бар, адамдар құлай сүйген қасиет бар. Ұлтымның дәстүр салтын жарқыратқан, жырында жүректер бер өсиет бар. Гүлге орап, жасандырып жусан белін, ақтарған арындатып думан селін, сіңірген халық салтын қанымызға. Мейрамың құтты болсын, қазақ елім! Ұлыс оң, ақ мол болсын!